Саламат, ма құрметті студенттер бүгінгі тақырыбымыз экотоксикологияның мақсаттары мен міндеттері экологиялық токсикология бұл экожүйенің құрамына кіретін тірі организмдердің әсіресе популяциялар мен биотеноздардағы химиялық заттардың ұлы әсерлерін зерттейтін токсикологияның бір бөлімі сондықтан да шекелеген ағзаларға олардың арасындағы байланысқа яғни биоценоз бен жүйеге, сондай қоршаған ортаға заттардың тасымалдануына негізінен көңіл аударылады рене траут 1969 экотоксикологияны дербес ғылым ретінде бөліп көрсетті ол алғаш рет екі әртүрлі пәнді экология яғни керпіс бойынша тірі ағзалардың тіршілік ортасы мен таралуын анықтайтын олардың қарым қатынасы ғылым және токсикологияны медицина удың қасиеттерін организмге тигізетін әсерін улану салдарынан туатын өзгерістерді уланған адамды емдеу әдістерін зерттейтін саласын біріктіреді даму бойынша экотоксикология түсінігінің өзі белгілі бір эволюцияны басынан кешіреді батлер 1978 жылы экотоксикологияны әсіресе белгілі бір экожүйелер шегіндегі бірлестіктер мен популяция деңгейінде тірі ағзаларға химиялық элементтердің токсикалық әсерін зерттейтін ғылым ретінде қарастырды левин және басқалары 1989 жылы химиялық заттардың экожүйеге әсерін болжайтын ғылым ретінде таныды 1994 жылы в және т форбстар экотоксикология бұл популяцияларға қауымдастықтарға және эко жүйелерге химиялық полютанттардың экологиялық және токсикологиялық әсерлерін жинақтайтын қоршаған ортада осындай полютанттардың жағдайын тасымалдау өзгерту және жою сияқты қадағалайтын білім саласы деп есептеді 1996 жылы уолкер экотоксикология бұл эко-жүйеге химиялық заттардың зиянды әсер етуі туралы ілім деп анықтама берді экотоксикологияның зерттеу нысандарына механизмдері даму динамикасы токсиканттар мен өнімдердің әсерінің және олардың қоршаған ортадағы өзгерістерінің тірі ағзаларға жағымсыз әсер етуі болып табылады негізгі міндеті экологиялық қатерді бағалау бұл ортаның әртүрлі өзгерістерінің нәтижесінде биогиоценоздарға адам популяциясын қоса есептегенде жағымсыз әсерлердің ұлғаюы мүмкіндігін анықтайтын Қоршаған ортаның тірі организмдердің тұқымғалау құрылымдарына зақым тегізе алатын физикалық және химиялық факторлармен ластану мәселесінің өршуінің салдарынан олардың генетикалық әсерін зерттеуге деген қызығушылық күннен күнге артып отыр осы факторлардың көпшілігі адамның шаруашылық әрекетінің өнімі болып табылады кейбірі табиғатта кездеседі экологиялық қауіпті факторлар экожүйедегі сапалық және сандық өзгерістерге популяциялардың тіршілікке қабілеттілігі мен адаптациясына жеке даралардың көбеюі өсуі құлқы мен тірі қалуына әсер ететін өзгерістерге әкеледі антропогендік фактор бұл ә, адамның барлық тірі организмдердің мекен ортасы ретіндегі табиғатты өзгертуіне әкеліп соғатын немесе олардың тіршілігіне тікелей әсер ететін сан алуан әрекеттері антропогендік факторға қоршаған ортаға адамның тегізген іс әрекетінің нәтижесінде атмосфера өзен көл және мұхит құрамының өзгеруі сондай ақ технология қалдықтары мен радиоактивтік заттардың әсерінен топырақтың ластануы сөйтіп жалпы экожүйенің құрамы мен құрылысының бұзылуы жатады геохимиялық өзгерістер антропогендік әрекеттерге бұл тау кен өндірісі құрылысс және гидротехникалық және басқа да өндірістер болуы мүмкін байланысты жер қыртысын құрайтын заттардың орын ауыстырып қайтадан көшіп қонуменен сипатталады ал геологиялық өзгерістер бұл опырлып, құлау сусып жылжу және тағы басқалар экзогендік процестердің күшеюімен байланысты жиі байқалады қазіргі кезде адамның сәрекетінің кейін көлемде бүкіл биосфераға ерекше әсер етуі жер шарының барлық аймақтарында айқын байқалуда қоршаған ортаның тарі организмдердің тұқым қуалау құрылымдарына зақым тегізе алатын физикалық және химиялық факторлармен ластану мәселесінің өршуінің салдарынан олардың генетикалық әсерін зерттеуге деген қызығушылық күннен артып отыр осы факторлардың көпшілігін адамның шаруашылық әрекетінің өнімі болып табылады кейбірі табиғатта кездеседі экологиялық қауіпті факторлар экожүйедегі сапалық және сандық өзгерістерге популяциялардың тіршілікке қабілеттілігі мен адаптациясына жеке даралардың көбеюі өсуі құлқы мен тірі қалуына әсер ететін өзгерістерге келеді. осыған орай қоршаған ортаның антропогенді факторларының потенциалдың қауіптілігін іздеу зерттеу және оған талдау жүргізу ерекше өзгеше, өзектілікке ие болып отыр табиғатты <coughs> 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 <tabiqat> ластаушылардың ішінде химиялық ластаушылар ерекше қауіптілік туғызады қазіргі кезде химикал абстракт сервисес мәліметтер жинағында көпшілігі өмірдің түрлі сфераларында қолданыста жүрген және адам үнемі пайдаланатын 8 миллион әртүрлі химиялық қосылыстар туралы мәлімет жинақтаған химиялық ластаушылардың барлығы дерлік қоршаған ортаның потенциалды қауіпті факторы болып табылады олар тіршіліктің барлық деңгейлеріне жағымсыз әсер ете алады улы мутагенді және канцерогенді экологиялық қауіп факторлардың классификациясына тоқталатын болсақ ә, оның ә, бес негізгі тобы ажыратылады химиялық экологиялық қауіпті факторлар олардың ішіндегі ең кең тарағандары ауыр металдар диоксиндер мен диоксин тәрізді қосылыстар дтт және басқа да пестицидтер нитрит нитраттар және нитро азы қосылыстар азбес және басқа минералды талшықтар полициклдық ароматтық көмірсулар екіншісі физикалық экологиялық қауіпті факторлар оған ең кең тарағандары радиация и радионуклеидтер радиожиіліктер микротолқындар және магниттік өрістер шу ультракүлгін және температура биологиялық қауіпті факторларға Биологиялық қауіпті, экологиялық қауіпті факторлардың көзі болып тірі организмдер мен олардың өнімдері болып табылады биологиялық ластану деп табиғи экожүйеге оның қауымдастығына тән емес тірі организмдерді антропогендік шаруашылықтың нәтижесінде енгізу және биогенді ә, биогендерді олардың оған дейінгі кездеспеген территорияларда таратуды айтады механикалық қауіпті факторлар бұған ластаушылардың бұл түріне қатты тұрмыстық және улы қалдықтар сонымен қатар ғарыштық қоқысты жатқызады қатты сұйық және газ тәрізді қалдықтарды тұрмыстық ауыл шаруашылық құрылыстық өндірістік тұтынушылық және өнеркәсіптік болып бөледі бұл механикалық факторлардың экологиялық зардаптарына тек қана оба немесе холера сияқты ауруларды туғызуға жағдай туғызумен қоса екіншілік ластаушыларға айналу болып табылады қауіпті улы және ен улы қосылыстар шығуы және жер асты өңделмеген қалдықтар арқылы өте отырып су құрамында шіріп жатқан органикалық қосылыстары түрлі бояғыштар детергенттер ауыр металдар бар улы фильтрат түседі. тікелей ішетін су арқылы немесе қоректік тізбек арқылы олар адам ағзасына түсіп түрлі аурулар тудырады механикалық экологиялық қауіпті факторлардың тағыр түрі биогаздың түзілуі болып табылады кешенді экологиялық қауіпті факторлар Ө, көп жақты әсер етуімен ерекшеленеді түрлі ластаушы қоршаған ортада жекелей емес кешенді түрде әсер ететіні белгілі сондықтан олардың синергетикалық немесе тіпті аддифтік қасиеттері байқалады олар мысалы мыңдаған көлдер мен ормандағы тіршілікті жойған қышқыл жаңбырлар шөлденуге әкелетін жылы жайлық әсерлер ультракүлгін сәуленің мөлшерін көбейтетін және тіршілікке өте қауіпті озон қабатының жұқаруы болып шектелген рауалы концентрация бұл ауыз судағы химиялық элементтердің мемлекет дәрежесінде бекітілген шекті мөлшері мысалы нөмірі екі сегіз жеті төрт тире сексен стандарт бойынша орталықтандырылған құбырдан алынатын ауыз судың құрамында құрғақ қалдық мың миллиграмм дециметр кубқа дейін кермектік жетіден он миллиграмм эквивалент дециметр кубтан аспауы керек Ал кейбір жеке иондар саны төмендегідей болуы шарт. Хлоридтер 350 мг дециметр көп, сульфаттар 500 мг дециметр көп, темірдің эквивалентті және үшвалентті қосылыстар 0.13 ә, мг дециметр көп. Фосфат ионы Фосфат ионы 3.15 мг тағы да басқа суға тапшы аудандарда кейде минералдығы 2000 мың екі метр көпқа дейінгі сулар да пайдаланылады ауыз суды арнайы зерттегенде оның сапасы анықтайтын көрсеткіш судың бактериал тазалығы шекті рауалы деңгей бұл шекті рауалы концентрация секілді бірақ ортаны шу радиоактивті электромагниттік сәулелену және тағы да басқа арнайы ластағыштармен ластауға байланысты қолданылатын ұғым химикаттар бұл химиялық заттектер қазіргі таңда миллион химикаттардың 100 мыңы өнеркәсіпте қолданылады химикатсыз қазіргі заманғы өркениетті сетудің өзі мүмкін емес олар медикаменттер сыр боя олар, синтетикалық полимерлер қималар және басқалары осының өзінде химикаттар адамның денсаулығына үнемі қатер төндіріп отырады өйткені газ шаң суспензиялар эмульсиялар, ерітінділер түрінде қоршаған ортаға түседі әсіресе ағзаларға жинақталатын канцерогендер және мутагендер болып табылатын химикаттар қауіпті адам өміріне қауіпті химикаттар үшін шектеулі рауалы концентрация мен шекті раалы шығарындылардың қатаң жүйесі қажет деқйп тыңдағандарыңызға рахмет